Қардың түске кіру себебін білу үшін алдымен бұл түсті жылдың қай мезгілінде көргеніңізден бастайық. Қыс мезгілінде түсіңізде күн сайын қар көруіңіз мүмкін. Оның ешқандай астары жоқ. Себебі біз түсімізде өңімізде көрген затты көреміз. Ал қыста қарды күн сайын бақылаймыз. Қарды жылы мезгілдерде көрсеңіз ғана оның астарында мән болуы мүмкін. Аппақ қардағы қан өкінішке, төніп тұрған қауіпке және ауруға баланады. Қардың үстімен жүру өзгеріске және ұнамды күтпеген сыйлыққа. Қардың түсуі мұқият болуыңыз керектігін ескертетін белгі. Қар қылауына қарау өміріңіздің жеңілдейтінін және қуанышты сәттердің көп болатынын білдіреді. Қар үстінде қалған іздерін өшіруге тырысқан адамды көрсеңіз, күйзеліске түсесіз, күдікшіл бола бастайсыз. Іздерін жасыраған қоянды көру қиын сұрақтың жауабын таба алмай дел сал болатыныңызды білдіреді. Гештальт психологияға сүйенсек, қар күштің сарқылуын, қартаюды және үдерістің тоқтауын білдіреді. Қарды қолда ұстауыңыз нені болжамдайды? Ойыңыз сізге ағзаңызды әлсіздететін аурулар туралы белгі береді. Қар үстінде жаяу жүргеніңіз түске кірсе де, осындай затты астарлайды. Тоңып тұрсаңыз да, қардың үстінде тұра беру аурумен күреспей жеңілетініңізді білдіреді. Қарды түсте көру күйзеліске, апатияға мойынсұнатыныңыздың белгісі. Бар күшіңізді көрсетуіңізге, ашылуыңызға кедергі болатын іштей қорқынышыңыздың бар болуы да мүмкін. Бәлкім, сіз тығырыққа тіреліп, содан шығар жолды таба алмай жүрген шығарсыз. Қарды еріту, күйзелістен шығу, өзіңізге ерік беру. Ал қарды өзіңіздің үстіңізге төгу, эмоцияның молдығына, романтикалық түс шору бойынша түске қар кірсе. Қар алдаудың және күтпеген іс-әрекеттің белгісі. Әдетте ол жасырын қиындықтар туралы хабар береді. Ер адамның түсінде қау түскенін көруі, оның сарқылмаған сексуалды белсенділігінің көрінісі. Ал әйел адам үшін бұндай түс нәрестелі болатынын білдіреді. Аппақ қардың үстімен түсіңізде жүгірсеңіз, жеке өмірдегі қарым-қатынасыңыздан көңіліңіз қалатынын, бұл байланыс сәтсіздікке ұшырайтынын білдіреді. Қар омбысын көрсеңіз, керісінше, отбасыңызда береке орнап, жеке өміріңізде бақытты боласыз. Терезеден қар қырауларын бақыласаңыз, өмірде сүйіктіңізден көңіліңіз қалады, оған деген сезімдеріңіз суиды. Отбасылық түс жорығыш бойынша түсінде қар көрсеңіз, қарды көру күлкіге. Түсіңізде қар жауып тұрса, өміріңізде қуаныш көп болады. Бастаған әр ісіңіз сәттілікке әкеліп, жолыңыз болады. Қар омбыларын көру өміріңіздің жақсы жаққа өзгеретінін білдіреді. Қар ұшқындарының біртіндеп жауғанын көрсеңіз, сүйіктіңізбен жақсы демаласыз, ал тұрмыста болсаңыз, онда отбасылық берекетке кенелесіз. Егер қар ұшқындары шашыраса, онда отбасылық мерекеде көп қуанышты сәттерге келенесіз. Жазықтық үстіндегі аппақ қар жамылғысын көру ұзақ уақыт бойы ешқандай уайым көрмейтініңіздің белгісі. Қардың еруін көрсеңіз, онда жоспарыңызды орындамас бұрын ойыңызды, сезіміңізді реттегеніңіз жөн болар. Жауған қар кір болса, онда өсек сөздер сіздің көңіл күйіңізді түсіреді. Егер де сәрсенбіден бейсенбіге қараған түні түсіңізде қарды көретін болсаңыз, онда бәзі біреулер сіздің абыройыңызды аяқ асты етпек болып, сіз туралы қауесеттер таратып жүр. Дәл осындай түсті сенбіден жексенбіге ауған түні көрсеңіз, сіздің туыстарыңыздың бірі өсек сөзден зардап шегеді. Түсіңізде қарды ұстап көрсеңіз, қызық махаббат оқиғасын бастан кешіресіз. Егер де түсіңізде қар жапалақтары жаңбырмен, ол өз кезегінде қарға ұласып жатса, жақсы сәттермен бірге қапалы жаңалықтарды да сезінетін боласыз. Алдымен дауылды, кейін жаңбырды көрсеңіз, қуанышыңыз өкпеге ұласады. Қарды қолмен ысыру, барлық қиындықтарыңызды шешу сіздің ғана қолыңызда екендігін білдіреді. Сіз жасап жатқан іс қате болғандықтан өміріңіз теріс жаққа бұрылуы мүмкін. Әйел түс шоруы бойынша қыс неге түске кіреді? Қарды түсінде көрген адам өмірде әлі шынайы қиындықты, ауруды немесе жұмыстағы келеңсіздіктерді бастан кешіп көрмеген. Қардың беті кір болуы өзіңіздің намысқойлығыңызды басып, сізге немқұрайлы қарайтын адаммен татуласуыңыз керектігінің белгісі. Еріген қарды көрсеңіз, сіздің қорқыныштарыңыз қуанышқа айналады. Тау басындағы қарды көруіңіз, атақ құмарлығыңыздың арқасында сіздің лайықсыз табысқа ие болатыныңызды білдіреді. Күнмен шағылысқан қарға батқан табиғатты көрсеңіз, онда ұзақ бойғы сәтсіздіктен кейін үлкен күш пен қуатқа ие болатыныңызды білдіреді. Түсіңізде боранның астында қалсаңыз, күтіп жүрген ісіңіз сіз ойлағандай шықпай, сізді біраз өкпеге батырады. Бұндай түсінемі жан күйзелісін білдіреді.
harda jiw ülgü tutatın, ideal kölütün zatlarınızdan ayrılatınızdı kürseti. Tereziden jauıp jatkan kar japalaqtarın kürseniz, jahın adamlarınızdın birimen janjaldasasız da, kiyin akşadan tarla bastaysız. Sünde kız bala özünün şanamen kar üstünde sırganağanın kürse, ömürde süyüktüsü üçün talası u kerek bolad. Sünüzde karmen oynasanız, otbasılık orsutar bastalıp, uyatsız tuğustarınız ben janjaldasa bastaysız. Eğer de adilettilikke kol jetkizemin deseniz, özünüzdün oyunuzda salmaqtı türde jetkizuğunuz kere. Karga batıp, odan şıgalmasanız, uzak uaqt boyu sätsizdiklermen alsasız. Evropa tüşşoru boyunşa. Tüsünde kardı körü, külküge, enbekke, tabısqa, kezdey soğtıqa, kezdesuge, meyrimdilikke jene mahabattın bütüğüne. Kardın öz mezgilinen erte neke şauı sätsiz terge. Kardın üstümen jürü, kuanıştı tanqaluğa, toylatuğa, ауылдағы өлімге. Karda jinau taytalasqa, juunuğa,